Әлеумет домбырамды қолғалайын, қырандай қызыл көрген қомданайын. Эфирде Нұржан айтады, мен айтамын, тосылмай жұрттың жайын толғанайын. Қайрабап ақиқаттың алдаспанын, тәуекел, тұлпарыма алғонайын. Нұржан айтады. Қызыл тіл қыннан шыққан семсер едің, өлеңім өрлігімнің өлшемедің. Көз ашық көкірек ояу көрерменім, жақындап көк жәшікке келсе дедім. Атырау арнасында жаңа хабар, Нұржан айтат мәселеңді сенсең елім. Қажыған карантиннен Бұхараның, тарқатам қар өлеңмен шершеменін. Сүрінбей өтерміз бұл сынақтан да, ередің, еркін едің, еңселедің. Бастайын Алла жар деп айтарымды, балаңа ақ батаңды берсең елім ай. Ковидтің келген жағы шығыс болды, Қытайдағы Ухан дейтін ұлыс болды. Құдайым қысық көзді қысты қой деп, қуанған бұған кейбір туыс болды. Ол кезде сезген жоқпыз бұл тажалдың, бізге де кеп бітейтінін тыныш жолды. У нас должен быть все же наконец-то вот, появиться коронавирус в стране. Наурызда наконец-то будет деген көріп кел бекшин сөзі дұрыс болды. Алтайдың ар жағынан келген ауру алқымға кеп тірелген қылыш болды. Қытайдан келген киім тез жыртылып, Қытайдың техникасы тез сынады, сапасыз жасай салған жұмыс болды. Қытайдан Қазақстанға келген заттың ең ұзақ сақталғаны вирус болды. Вай. Әй, басында бұл вирусқа сенбеп едік, құйтырқы саясат деп келген едік. Масайрап маңғаздандық, маскы тақпай, той-тойлап қызық қудық елмен еріп. Карантин талаптарын сақтамастан, үйінде отырмады ел бөгеліп. Ақыры бейғамдығын қайға келді, көбейді індет бірден елге келіп. 3,500 адам ауырат деп айтқанда тым көп қой деп көмбеп едік. 100,000-нан асып кетті жұқтырғандар, жатырмыз амалсыздан жөнге келіп. Шарасыз ақырдың ау алаш елі, мыңдаған қимасыңды көрге беріп. Топырақ сала алмадың туғаныңа, жақынды жаназасыз жерге көміп ай. Ахуал алмағайып әлемдегі, жағдайды жіп кетсем әрелдегі. Ақшта ауырғандар 6 миллион, өкінтті 200,000 жан өлгені. Аст 2 миллионнан Бразилия, Үндістан олда солай зар еңіреді. Көршіміз орыстың да хәлі мүшкіл, жақындап миллионға келем деді. Тек қана Қытайларда бұл көрсеткіш әйтеуір жеделдетіп төмен деді. Өзінен шыққан дерттің өздеріне сыры мәлім екендігін дәлел деді. Бізге де келді вирус бар әлемде, тарады адам менде, ауа менде. Тажал дерт 2000-дай отандасты аяусыз қамай салды қара көрге. 120,000-нан асты ауырғандар, тілерім
Budan asıp bara görme. Her kazak jalgızım deyip sahtan elim. Jalgızdı kara jerge sala görme. Oy pırmay ana uyum deyip mına uyum deyip dərini bey bereket ala verme. Mıktımın immunitet keremet deyip her jerge betperdesiz bara verme. Bulun det mıktını da jalmap jatır. Чемпион даңқты палуан дара кеуде, жақсылық үш кемпіріп ағамның да, жамбасын тигізді ғой қара жерге айқай ақау. Ай, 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 ай. Мемлекет күресуден ерінбейді, вируспан бір қадамда шегінбейді. Әйтпесе мұндай шақта бюджеттен 250 миллиард бөлінбейді. Президент қадағалап тапсырған мен бір жақта көп қорқаулар бөліп жейді. Солардың кесірінен халық сорлап, еңбегі басшымыздың көрінбейді. Koymada tolup turgan dəri dərmek, ölgeli jatkan janga berilmeydi. Xalıqtın köz jasınan aqşa jasap, köngülün odan sıra semirmeydi. Qasqırdın tektilig ay sonda mespe, it iskep ketken astı kemirmeydi. Qılmıstık ıs kozgalıp sottalgan men, tirilmes өлген туыс егілмейлі. Ағалар ойланайық, ойланайық, ең қымбат ар мен намыс сенім дейді. Байды да кедей құсап кебін дейді, ешкімде алтын менен көмілмейді. Тышқандай нұқ кемесін тесіп кеткен, жазасы арсыздардың өлім дейді. Көр тышқан болмас егер жемірлерің, кемені өзі мінген кемірмейді. Нағыз жау ковид емес, коррупция, жеріңді жегідей жер жемірдейді. Имани иммунитет қалыптаспай, жемқорлық деген вирус жеңілмейді ауай. Біреулер мұндай шақта датталады, біреулер керісінше мақталады. Карантин пандемия негізінде айырып берді бізге ақ қараны. Қадырын ақ қалаттың арттырды ғой, ақ қанат періштеде әппе қары. Мылтықсыз майдандағы батыр солар, бәйгеге басын тігіп аттанады. Өздері жұқтырса да, өлсе дағы, өмірін өзгелердің атқа алады. Көз жұмған дәргерлерге құрметтей боп, қабірге орден медаль көп барады. Өкінтер өзек төртеп бізде неге өлгөсін ғана еңбек ақталады. 10 миллион берсек тағы кім жұбатар, қорғансыз жетім қалған көп баланы. Көңілін көтерсек деп дәргерлердің от шашып кейбіреулер шаттанады. Антына адал жандар лайықты, мемлекет тарапынан жақталады. Қиналған елден алған баталарың жететін жетірпаққа бақ болады. Басым барша батыр дәрігерге, күресіп кеселдертпен жатқан әлі. Келмеске кеткендерге иман тілеп, дұғадай ұлың шырын ақтарады.
Ел үшін жанын қиған дәрігерлердің ерлігі мәңгесімде сақталады ау ай. Ерлігі мәңгесімде сақталады ай. Айтсам Атыраудың ахуалын байқадым біраз жайтып бақыладым дәрменсіз дәрі жетпей кетті өліп ертерек қамданбадық ахурамын ковидтің көбеюі деңгейінен көш бастап кетіп еді Атыраудым аралап Аптеканы тентіредің сарылдел кезек күтіп сапынамын Мирадай мықты қыздар шықты сонда келтірмей хиуаздардың атынамын Тұншыққан бауырларға балон тасып жалғады еріктілер батыр әнін Қалталы азаматтар қарап қалмай көрсетті іште рухтың оты барын Айнурлар оттегімен жалғап тұрды алаш пен Анадолы атырабын. Өзіне көмектескен жұртты көріп үкіметте жедел жетіп қатынадың. Қабылдап шұғыл шешім ел оңалды, жайқалып солған үміт жапырағың. Құтқарған бізді бірлік, еріктілік рухтанып, осын айтып отырамын. Таныт дел қайрым мен қайсарлық пен тектілік тамыр алған топырағым ай. Нұржан айтады. Қазағым бұл үндетті көппен көрді Аралап кетті ковид көкпен жерді. Президент Кемел ойлы, Кемел ұлы енгізді уақытында шектеулерді. Әй, шілденің он үшіндей әмір етіп, алашым аза тұтты өткендерді. Шеттетті шенін алып қызметінен шаруасы шатқаяқтап кеткендерді. Барлығын кінәлінің жазала деп бұйрықты зілдауысты леппен берді. Жұмыссыз қалғандарға шамасынша қаржыны үнемделген еппен бөлді. Кейбіреу 42.500 аз деп Шешімін жоғарының жек көргенді. Әзірге талға жау деп ұсынғасын, қояйық қанағатсыз кектенгенді. Бастысы бас аман ғой, нан мен су бар, көрерсің көп кешікпей реттелгенді. Ескі алшы аштық жылы амалсыздан, өз баласының етін жеп келгенді. Талай бір нәубеттерден аман өттік, айтпашы үкіметке өкпеңденді. Жағдайым жаман демей, ескал бір сәт, бір жұтым ауа жетпей кеткендер дауай. Карантин осы бізге нен ұқтырды? Қайыр бар әр нәрсе де жөн ұқтырды. Сарымас жалақыға ұстаздар мен дәргердің абыр ойын толықтырды. Барақы ысырапшыл той тоқталып, қарызсыз үйлендірдік бөрік тұлды. Қутірлік деп араласпас туысты да, Сарылтып, сағындырып, жолықтырды.
Елімнің күйі кеткен салаларын көрсетіп тәжірибені молықтырды. Еңбек пен кәсіп керек оңықтырды, нан табу жеңіл емес деп ұқтырды. Өзгертті даламызды, қаламызды, өзгертті санамызды жарық қылды. Қадырын бір-бірінің түсінген ел, бірліктің қасиетін анық білді. Көбейіп қайырымды еріктілер, тапқанын мұқтаждарға бөліп тұрды. Өмірде ақша демес, басқа демес, адамға адам қымбат соңықтырды. Бұл үнде тәнімізді ауыртқан мен, кірлеген жанымызды сауықтырды ауайы. Күз келсе жаңа толқын келеді деп, тым ерте күрсінудің керегі жоқ. Қырық жыл қырғында да қазақ айтқан, ажалы келген ғана өледі деп. Десекте сақтанғанды сақтар Құдай, әйтпесе жаман індет келеді деп. Бұл толқын балаларға тиеді деп, әркімнің айтып жатқан дерегі көп. Үмітке жүгінейік үрейге емес, қарайық қандай бала қорегі деп. Мысалы чипсименен йогуртыңнан құйрық май, ақ шұбаттың берері көп. Кола емес қымыз іші балаларың кеселден сескенудің себебі жоқ. Мен сенем алдағы күн алашыма баянды бақыт алып келеді деп. Мен сенем келер күнім нұрлы болып, мен сенем ел осыған сенеді деп. Талай бір нәубеттерді жеңген қазақ, ауруды атын өшкір жеңеді деп айи. Керемет болмасам да шешен адам, кестелі ойларымды кесек алам. Осы мен мәселемді түйіндейін, кетеді біз сақтансақ кесел арам. Атырау арнасының көрермені, барлығы көргені бар көшел адам. Толғантқан түйткілдерді Нұржан айтат, өлеңнен еңселеніп өсер адам. Көп сөйлеп қадырымды қашырмайын, эфирде жүздесейік, есен аман.